қазір ішкілік деген бұл біздің Қазақстандағы проблема номер один. Оны мен алдында бір видео салған кезде содан байқадым. Қаншама адам маған жазды. Жекеге де жазды, қанша адам звондады. Барлық адамдар қазір қиналуда. Қаншама семьялар ажырасып кетіп жатыр. Оны білесіздер. Ешкімге бұл құпия емес. Енді жағы әлем бойынша, рейтинг бойынша жаңа Қазақстан соңғы орындарда емес, өкінішке орай. Енді шілікке салынған адамды қалай тоқтатамыз? Тоқтатуға бола ма, ондай мүмкіндік бар ма? Әрине бар. Үндістанда, Индияда. Мынандай керемет дәріні өндіріп шығарып жатыр. Бұл гомеопатиялық препарат. 30 миллиграмм. Мынандай әйнек құтыда, флаконда. Осыны араққа салған адамға. Бұл тек қана араққа ғана емес, темекке де. Екеуінің жағы айырмашылық бар дозировкасында. Темекке болса азанда кешке 15 тамшыдан, 15-20 тамшыдан. Ана араққа болса азанда түсте кешке 30 тамшыдан. Егер енді жаңа ішкілікке салған адам өзінде жаңдай қоюға деген ниеті болса тастауға, онда ол өте нұр үстіне нұр болады да. Ал енді ондай көбінде жаңағы ондай ниеті де болмайды. Ондай адамдарға жасырын түрде береміз. Яғни ішіп жатқан тамағына, шайына, компот, айран, кофесіне, кока-коласына, мейлі ол жаңағы арақ ішіп жатқан болса да, арағына да, пивасына да тамызып береміз. Маған хабарласыңыздар.